Türkiye'de köne ғимараттарды қалпына келтіру жұмыстары қолға алынды. Анадолы жерінде ғасырлар бойы тұрған нысандар өте көп. Олардың тарихи келбетін сақтап қалу маңызды. Толырақ меншікті тілшіміздің бейне материалында. Türkiye жері тарихи ғимараттарға толы, әрі олардың дені сейсмикалық қауіпті аймақта орналасқан. Елде қалалық трансформация бағдарламасы бар. Бағдарлама аясында соңғы 20 жылдың ішінде 3 миллион 300 мың көне нысан реставрациядан өткен, кейбіреуі қайта салынған. 11 ілімізді аяға қалдырмақ. Бірінші кезекте апаттық аймақтағы 11 провинцияның үйлерін тұрғызамыз. Сосын Стамбулдағы үйлерді қалалық трансформация бағдарламасы аясында қолға аламыз. Осы айдың 22-сі күні президентіміз 500 мың Анадолы, 500 мыңы Еуропа жағындағы үйлердің құрылысы жөнінде жақсы жаңалық айтты. Резервтік үйлер тұрғызамыз. Өткенде ғана Стамбулдың Кадыköy ауданында 5 қабатты ғимараттың құлауы шаһардағы тұрғын үй құрылысы мәселесін қайта қарауға келді. Қаладағы 3500 нысанның қауіпсіздігі назарға алынды. Жойқын жер сілкінісінен кейін Стамбулдағы табиғи апаттарға төтеп бере алмайтын ғимараттарды қауіпсіз аймаққа көшіру бойынша жоспар бекіді. Себебі зілзала тіркелген жағдайда көне шаһардағы нысандардың бір бөлігі қирауы мүмкін. Бұл мәселені ел президенті көтерді. Стамбулдың 39 ілшесінде біз барлық қауіп факторын жою үшін Стамбулдың 39 ауданын қамтитын карта дайындадық. Бүгінде Стамбулда шамамен 1 миллион 200 мың ғимарат пен 5 миллион 900 мың пәтер бар. 220 мың ғимарат пен шамамен 1 миллион 500 мың пәтерге қауіп төніп тұрғанын көрдік. Апаттық жағдайдағы үйді жөндеу немесе қайта салу бойынша қаржының бір бөлігі үкіметтен, қалғаны үй иесі төлейді. Оларда жеңілдетілген несие қарастырылған. Дегенмен, үйдің құны мен жалға алу кейбір тұрғындардың қалтасына ауыр тиіп отыр. Стамбулдың Абжылар ауданының белсенділері осы мәселеге үкіметтің назар аударуын талап етіп, шеру ұйымдастырды. Мерейт Қанағат, Түркиядан.